Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев Түркістандағы бірқатар құрылыс нысандарын аралап, жергілікті тұрғындармен жүздесті. Аймақ басшысы атқарылып жатқан жұмыстарға қатысты жауапты басшыларға нақты тапсырмалар берді. Облыс басшысы алдымен салынып жатқан әкімшілік іскерлік орталығында болды. Бүгінде ғимараттың құрылыс жұмыстарын 2019 жылдың 90 айында аяқтау жоспарланып отыр. Қазіргі таңда онда облыстық әкімдік пен басқармалардың және департаменттердің ғимараттарының құрылысы жүруде. Сондай-ақ Өмірзақ Естайұлы бастаған топ Нұрсұлтан алаңы мен медиа орталықта болды. Алматы қаласының тапсырысымен салынып жатқан нысанның жалпы көлемі 3000 шаршы метрді құрайды. Түркістан қаласының рухани мәдени аймағында Қостанай облысының тапсырысымен неке сарайы салынуда. Бұдан бөлек әкімшілік іскерлік орталығынан бой көтеретін көпқабатты тұрғын үйдің құрылыс жұмыстарымен танысты. Онда 12 көпқабатты 36 тұрғын үй кешенін салу жоспарлануда. Сонымен қатар өңір басшысы күрделі жөндеу жүріп жатқан Түркістан магистралды су арнасында болды. Өмірзақ Шөкеев ауқымды алқапта бой көтеретін желілік саябаққа тоқталып, ондағы балалар ойын алаңын аралап көрді. Өңір басшысы тиісті салалық жетекшілерге жүргізіліп жатқан құрылыс нысандарының сапасы мен бекітілген кестеге сәйкес аяқталуына басты назар аударып, бақылауды күшейтуді жүктеді. Өмірзақ Естайұлының қала аумағын аралауына куә болған жергілікті тұрғындар облыс басшысына өз алғыстарын айтты. Қала тұрғындары күллі Қазақстан қас-қақпай қарап отырған Түркістан аймағының дамуына облыс әкімінің қосып жатқан үлесінің маңызды екенін айтып, ризашылығын білдірді.